балаларым, бүгінгі наурыз мейрамдарың құтты болсын, ақ мол болсын, қайда жүрсеңдер де жол болсын. Ал сендерге мен бір ақ батамды берейін, қолдарыңды жайыңдар. Дастарханың бай болсын, қазан ошағың май болсын, төрт түлігің сай болсын, бергеннен Алла танбасын, көбейе берсін мал басың, өсе берсін жан басың, арманың көкке самғасын, досыңнан көңілің қалмасын, жағаңнан дұшпан алмасын, жорытқанда жолың боп, бір Құдайым қолдасын. Алла. Аумин. Ой, балаларым, рахмет. Алла аман жолдарын берсін сендерге. Ал балаларым, бүгінгі наурыз мейрамдарың құтты болсын, ақ мол болсын, қайда жүрсеңдер де жол болсын. Ал сендерге мен бір ақ батамды берейін, қолдарыңды жайыңдар. Дастарханың бай болсын, қазан ошағың май болсын, төрт түлігің сай болсын, бергеннен Алла танбасын, көбейе берсін мал басың, өсе берсін жан басың, арманың көкке самғасын, досыңнан көңілің қалмасын, жағаңнан дұшпан алмасын, жорытқанда жолың боп, бір Құдайым қолдасын. Алла. Аумин. Ой, балаларым, рахмет. Алла аман жолдарын берсін сендерге.